Құрметті оқырмандар, сирек кездесетін кітаптар музейінің отандық көне басылымдар атты тұрақты экспозициялық көрмесінде қазақтың аса көрнекті ағартушы ғалымы, жазушы, этнограф, қоғам қайраткері Ыбырай Алтынсариннің Ақылбек Сабал тарапынан жинақталып, 1899 жылы Қазан қаласында араб графикасында жарық көрген Мақтубат кітабы көрермендер назарына ұсынылған. Мақтубат кітабы Ыбырай Алтынсариннің 1897 жылы Орынбор қаласында жарық көрген қазақ хрестоматиясының негізінде жарық көрген кітап болып табылады. Қазақ хрестоматиясының алғы сөзінен бастап, ішіндегі аудармалары және өзі жинақтап өңдеген халық нұсқалары бәрі де Алтынсариннің қолтума туындылары. Алтынсарин хрестоматиясындағы әдеби шығармалар біраз қысқартылып, араб әрпімен Мақтубат деген атпен 1889, 1896, 1899, 1911 жылдары басылып шықты. Балалар әдебиетінің асыл мұрасы Мақтубат кітабы әрбір қазақ баласы әріп танып, оқуын бастағанда ең алғаш оқылатын Ыбырай Алтынсариннің «Кел балалар оқылық» өлеңінен басталады. Сонымен қатар жинақ, талаптының пайдалары, асыл шөп, бақша ағаштары, бір уыс мақта, мейірбан бала және тағы басқа балаларды өнер-білімге тәрбиелейтін, еңбекке баулитын, этникалық, эстетикалық тәрбие беретін өлеңдер мен әңгімелерді қамтып, онда жастарды оқуға, талаптанып талпынуға, білім алуға шақырды. Ыбырай Алтынсариннің қазақ хрестоматиясы және Мақтубат кітаптарының жарық көруі қазақ халқының мәдени, рухани өміріндегі маңызы зор оқиға болды.